Саламатсыздар ма? Бүгінгі өтетін жаңа тақырыбымыз EEE басқарылатын жағдайды санды жүйемен басқару. Яғни біз бүгін электрлік есептеуші машинаның жағдайын санды жүйемен басқаруды үйренетін боламыз. 20-шы ғасырдың бірінші жартысында радиотехника қарқынды дамыды. Радиоқабылдағыштар мен радио арқылы хабар беретін құралдардың негізгі элементі электронды вакуумды шамдар, лампалар болды. Электронды шамдар алғашқы электронды есептеуші машиналардың негізі болады. Бірінші электронды есептеуші машина 1946 жылы АқШ-тың Пенсильвания университетінде жасалынды. Ол ENIAC деп аталынды. ENIAC-тың құрастырушылар Джош Моучли мен Джош Эккерт. Ол соншалықты үлкен болғандықтан оны әуелі орнынан қозғату мүмкін емес еді. ENIAC-тың салмағы 30 тонна және оның 18 мың электронды шамдары болды. Ол 1 секундта 5 мың қосу азайту амалдарын 300 көбейту амалдарын орындай алды. Жұмыс кезінде тез қызатын болғандықтан ол арнайы суытуды талап етті. Релелік машиналарға қарағанда оның амал орындау жылдамдығы 1000 есе жоғары болды. 1946 жылы американ математигі Джон фон Нейман өз қаласынан электр есептеуші машинаның жұмысы мен құрылымының принциптерін баяндады. Электр есептеуші машина жұмысы мен құрылымының басты принципі жадында сақталынатын бағдарлама принципі. Онда бағдарламалар мен мәліметтер машинаның жалпы жадына орналастырылды. Мақалада баяндалған идеялар Джон фон Нейманның электр есептеуші машина архитектурасы деп аталынды. Бұл идея негізінде 1949 жылы ETSAC машинасы құрастырылған болатын. Қазір уақытта жағдайды санды басқарылатын электр есептеуші мен электр тегінің жүйесін өңделуде. Мұнда жүйенің функционалдық сұлбасы бірінші суретте көрсетілгендей, яғни бұл қазір келесі сұлбада көрсетіледі. Электр тегінің ток және жылдамдықтың графиктерінің құрылуы ток пен жылдамдықтың аналогтық контурымен орындалынады. Берілген сызықтар S орын ауыстырумен өңделетін жағдайдың контуры микроэлектр есептеуші машинамен бағдарламалық түрде орындалады. Микроэлектрлік есептеуші микропроцессор оперативті OESC және тұрақты TSC еске сақтау құрылғыларынан ин кіріс және шығыс интерфейсінен BŞ берілген шиналардан ŞA адресінен және ŞB басқару шинасынан тұрады. Микро электр есептеуші машинаның электр жетегінің аналогты бөлігімен байланысты сағат орындалынады. Яғни қазіргі уақытта жағдайды санды басқарылатын электр есептеуші машиналармен электр жетегінің жүйесі өңделуде. Мұнда жүйенің функционалдық сұлбасы төменде көрсетілген. Яғни жаңа аталғандардың барлығы осы сұлбада көрсетілген. Бұл жағдай 1:2 суретінде жағдайды реттеу сипаттамасы диаграммасы ретінде көрсетілген, ал 1:3 суретінде жағдайды контурының жұмыс алгоритмі көрсетілген. Кірісі және шығысы көрсетілген. Бүгінгі электр есептеуші машиналарды санды жүйемен басқару сабағы аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.